Адам бойындағы барлық асыл қасиеттер ананың ақ сүтімен дариды. Ананың алақаны, әйел жанының ізгілігі адамзатты мейірбандылыққа баулиды. Әркім анасын құрметтеуге, әйел затына ілтипат танытуға міндетті. Облыс әкімі Ермек Маржақбаев ақмолалық әйелдер қауымын төл мерекесімен құттықтап, қазақтың алып анадан туады деген мақалын тілге тиек етті. Көктемнің алғашқы күндері осындай салтанатпен басталуының өз ерекшелігі бар. Халқымызда алып анадан деген аталы сөз бар. Табиғат тіршілік бастауын көктемнен алса, адамзат өз өмірін бастауын анадан алады. Сондықтан да анаға деген құрмет еш уақытта артық болмайды. Президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев отбасы және бала институтын қолдау мәселелеріне ерекше назар аударады. Ана мен баланы әлеуметтік қорғау шаралары тұтас халықтың әл уақатын жақсартуға бағытталған. Құрметті ханымдар, баршаңызға зор денсаулық, отбасыларыңызға бақ береке, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Көңілдеріңіз көктемдей көрікті болсын. Ақмола облысында 20 мың әйел кәсіпкер өз ісін өрге домалатқан. Педагогика, медицина салаларында нәзік жандылардың үлесі басым. Бұрымдылар мемлекеттік қызметте де толайым табыстарға қол жеткізіп отыр. Айталық жергілікті мәслихаттардың 36%, яғни 92-сі әйел депутат. Өңірде 15 мың көп балалы ана бар. Әр әйел адам бақытқа лайықты. Сондықтан да әйел адамға ең керектісі ол әйел бақыты, яғни отбасының болуы, балалы, шағалы болуы. Сондай бақытты мен әрбір әйел адамға тілегім келеді. Я очень рада присутствовать здесь. Мен бүгінгі салтанатты шараға қатысқаныма қуаныштымын. 8 наурыз әйелдер үшін ерекше күн. Для нас это большой праздник. Сегодня бұл мерекенің біз үшін орны бөлек. Тамаша концерт, құттықтау шарасы ұйымдастырылды. Облыс әкіміне алғыс айтамыз. Барша әйелдерге бақыт, денсаулық тілеймін. Салтанатты шарада бір топ өнер қайраткерлеріне мәдениет саласының үздігі төсбелгісі табысталды. Қоғамдық салаларда жетістікке жеткен әйелдер облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Көп балалы 7 ана алтын және күміс алқа тағынды. Auğanbek Arbekul Bauyrjansy Mağylov, Көкші Ақпарат.